Ал алдағы уақытта әлемде доллар азаят. Америкалық көк қағаздың ірі көлемін жаппай айналымнан алып тастауға кіріскен ақш билігі ай сайын 10 миллиард долларды қолданыстан шығаруды жоспарлап отыр. Болашақта оның көлемін 50 миллиардқа көтермек. Долларды айналымнан шығару саясаты теңге бағамына қалай әсер етпек? Қазақстандықтарға алаңдауға негіз бар ма? Ұзақ жылдар бойы есеп комитетін басқарған қазіргі мәжіліс депутаты Омархан Өксікбаевтың пікірін тыңдап көрдік. Бұл біздің экономикамызға да әрине өзіндік әсерін тигізері сөзсіз. Себебі бүгінгі таңдағы айналымда жүрген ақшаны біз соның көлемі азаятын болатын болса, оның бағасы да өсе түседі. Ал экономист Мақсат халықтың пікірінше 50 миллиард доллардан сырып отырғанның өзінде америкалық өлшеуіштер бойынша бұл үлкен қаражат емес. Бұрыннан жүзеге асырылып келе жатқан үдеріс. Сондықтан даурығуға ешқандай негіз жоқ дейді. Бірақ бұл көп қаражат емес. Айтарлықтай бір өзгеріп кетеді, доллар тапшы болып қалады, оған мұқтаж болып қаламыз деген шуға, оған бір даурықпай қойуға да болады деп өз басым сөйтіп ойлаймын.